Баста ақпараттық арна өзімсін жалғастырады. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей. Армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ұжымды қауіпсіздік туралы шарт ұйымның бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетовты қабылдады. Кездесуде алдымен хатшылық қызметі жөнінде мәлімет берілді. Сондай-ақ ұйымның осы жылғы жоспары талқыланды. Әңгімелесу барысында ұжымды қауіпсіздік туралы шарт ұйымы жұмысының негізгі бағыттары да сөз болды. Мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің басшылық құрамымен кеңес өткізді. Қасым Жомарт Тоқаев алдағы кезеңге арналған бірқатар міндет жүктеді. Президенттің айтуынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаттың 2022-2026 жылдарға арналған тұжырымдамасында көрсетілген шараларды толық жүзеге асыру керек. Жоғарғы лауазымды шенеуніктер арасындағы әсіресе халқымыздың әл-ауқатына тікелей әсер ететін салалардағы жемқорлықты анықтау және оның жолын кесу жөніндегі қатаң әсілді жалғастырған жөн. Президент жемқорлыққа итермелейтін жүйелі себептер мен жағдайларды жою маңызды екеніне назар аударды. Ақпараттық түсіндіру жұмыстарын тиісті деңгейде жүргізу керек. Тергеу нәтижесінде агенттік құны 108 миллиард теңге көлеміндегі шығынды кері қайтарды. Мәжілісте 20-ге жуық заң жобасы қаралып жатыр. Мұны палата төрағасы Ерлан Қошанов айтты. Ал депутаттар барынша ашық болып сұхбат беру керек. Мәжілісте өңірлердің үні естілуге тиіс. Бұл да бүгінгі жалпы отырыс кезінде айтылды. Рет-ретімен Қорған Қонысбайұлы баяндайды. Бүгінгі отырыста осы нұрғасы 8 мәселе қаралды. Жиын басында Ерлан Қошанов мәжілісте ашық әрі жария түрде қызмет етуге барлық жағдай жасалған атап өтті. Журналистерге сұхбат беріп, өзекті мәселелер бойынша пікір білдіріп отыру депутаттардың басты міндеттерінің бірі деді мәжіліс төрағасы. Бұдан бөлек спикер заңдарды талқылауға қоғам өкілдері мен тәуелсіз сарапшыларды шақыруда өте маңызды екенін айтты. Әсіресе мәслихат пен қоғамдық кеңестер арқылы мәжілісте өңірлердің де үні естілуі керек. Сонымен бірге қоғамдық палатада көп ұзамай жұмысын бастайды. Ол қызу пікір талас алаңына айналатын сөзсіз деді. Мемлекет басшысы еліміздің қарқынды дамуы үшін алдағы 5 жылда сапалы заңнамалық негіз жасауды тапсырды. Бұл үшін барлық алғышарт жасалған, мәжіліске заң қабылдау өкілеттілігі бүгінгі күнде толығымен берілді. Енді жүк те жауапкершілік те бізге түседі деген сөз. Сондықтан депутаттар үйлесімді, тиімді және жүйелі жұмыс жасауы қажет. Жиында бірнеше депутаттық сауал жолданды. Ринат Зайытов мәдениет қызметкерлерінің еңбек ақысы аз деп вице-премьер Алтай Көлгіновке депутаттық сауал жолдады. Оның айтуынша қай мекемен алсаңыз да мәдениет саласы өкілдерінің жалақысы 60 мың теңгеден басталып 100 мың теңгеге жетер жетпес межеден асалмай тұр. Еңбек ақының төмендігі білікті мамандардың жұмыстан өз еркімен кетуіне әкеп соққан. Республикамыз бойынша елеулі еңбек етіп жатқан 56 театр, 20 филармония, 267 мұражай, 3891 кітапхана бар. Ол аз десеңіз Қазақстан бойынша қаншама архив, мәдениет үйлері және тағы сол сияқты бірнеше өнер ұжымдары бар. Ғабит Мүсіреп адам өнерді қаншалықты жақсы көрсе, соншалықты қорғауға міндетті деген насихат сөз айтқан. Өкінішке орай біз бүгінгі күнде мемлекеттің айнасы болып отырған мәдениет қызметкерлерін мүлдем ескерусіз қалдырудамыз. Осы орайда Зайытов үкіметтің тиісті қаулысының қосымшасына мәдениет, архив және кітапхана қызметкерлерінің коэффициенттерін өзгертіп, жалақыларын өсіруді сұрады. Қорған Қонысбайұлы, Марат Диханбаев, Мадияр Қындыбаев, Хабар 24. Жыл соңына дейін Алматыда 30-дан астам сейсмологиялық станция орнатылады. Олар жер сілкінісі қаупін егжей-тегжейлі зерттеуге және болжам жасауға мүмкіндік береді. Жобаны қаржыландыруға қала әкімдігі жауапты. Бұл туралы бүгін мәжіліс отырысында төтенше жағдайлар министрі хабарлады. Юрий Ильин Қазақстан аумағының 40%-дан астамы жер сілкінісіне бейім екенін айтты. Сондықтан сейсмостанциялар желісі бүкіл республика бойынша жұмыс істеуі керек. Мы знаем примерно точки эпицентров, где... Біз жер сілкінісі болуы мүмкін эпицентрдің нүктелерін білеміз. Табиғи апатты тіркеуге мүмкіндік беретін құрылғы автоматты түрде қалалар мен елді мекендерді хабардар ету жүйесіне ақпар жеткізуі тиіс. Жер сілкінісінің эпицентрінен елді мекендерге дейінгі толқынның жету уақыты бойынша ондаған секунд бірнеше адамның өмірін сақтап қалуға сеп болуы мүмкін. Сондықтан станциялар жұмысы бізге ауадай қажет.
Мәжілістің жалпы отырысында төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин жер сілкінісінен болатын қауіптің алдын алудың бірнеше тәсілін айтты. Алдымен тұрғын үйлердің құрылысына мән беру керек. Құрылысшыларға қойылатын талапты да күшейту қажет. Осы статисті заңнама қайта қаралуға тиіс. Сонымен қатар министрлік арнайы жабдық сатып алуды жоспарлап отыр. Мұндай техника әлемнің көптеген елінде қолданылады. Ол апат бола қалған жағдайда нысан шыдас бере ме әлде жоқ па, соны анықтайды, деді Юрий Ильин. Жас отбасы бағдарламасының бастапқы жарнасы 10%-дан аспауға тиіс. Бүгін парламентте осындай ұсыныс айтылды. Мәжіліс депутаты Дәулет Мұқаев үкіметке баспана мәселесіне қатысты депутаттық сауал жолдады. Оның пікірінше, отбасы банкі жүзеге асыратын бұл бағдарламаның бастапқы жарнасы қазір 50%. Жастарға мұндай қаражат жинау оңай емес. Ал бақытты отбасы бағдарламасы бойынша аймақтарда несиелеу мөлшері 15 миллион теңге деп белгіленген. Алайда бұл қаражат көпбалалы отбасыларға аздық етеді. Себебі осы сомаға тек бір бөлмелі пәтерді рәсімдеуге болады. Сондықтан депутат мемлекеттің баспана бағдарламаларына өзгеріс енгізу қажет деп санайды. Үйсіз-күйсіз жүрген қазақстандықтарды қол жетімді және сапалы баспанамен қамтамасыз ететін мемлекеттік бағдарламалар қол жетімді болмай отыр. Жұмыс істейтін жастарға берілетін жалдамалы пәтер мәселесі. Жыл сайын Астана, Алматы, Шымкент қалаларында кемі 1000 пәтерден 3000 пәтер берілу керек еді. Алайда үйдің уақытында салынбауынан жастар жалдамалы пәтерлерін өткен жылы толық алмады. Яғни бағдарлама істеп тұрған жоқ. Жастар санаты 29 жастан 35 жасқа дейін өскендіктен алдағы уақытта берілетін пәтер саны да өсуді талап етеді. Әрі бұл бағдарлама тек үш қаламен ғана шектелмей, еліміздің барлық аймақтарында іске қосылу керек. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Атыраудағы Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватының аумағы әлі жанып жатыр. 127 гектар жер өртеніп кеткен. Қазір төтенше жағдайлар департаменті мен резерват қызметкерлері 3 гектардан астам жердегі қызыл жалынды сөндіруге күш салуда. Сондай ақ кеше Қызылордадан тікұшақ көмекке келген. Өрт ошағы теңіз жағалауына жақын, сондықтан ол жерге өрт сөндіру көліктері бара алмайды. Өртті сөндіруге Атырау облысы төтенше жағдайлар департаментінен 40 қызметкер, 6 бірлік техника, және Ақжайық мемлекеттік табиғи резерватынан 30 қызметкер, 9 бірлік техника жұмылдырылды. Сонымен қатар қазақ құтқару акционерлік қоғамының 1 бірлік тікұшағы әуеден су тастау жұмыстарын жүргізуде. Ал Балқаш тұрғындарының ауыз сусыз отырғанына бір тәуліктен асты. Қалаға тіршілік нәрін жеткізетін негізгі тоқырауын Балқаш магистральді құбыры жарылған. Коммуналды қызмет түні бойы ақауды қалыпқа келтіріп жатыр, кешке дейін қосуға уәде берді. Айта кету керек, қазір шаһарда 80 мың халық тұрады. Әлеуметтік нысандарға су көлікпен тасымалданып жатыр. Жергілікті әкімдік мамандарының мәлімдеуінше, бүгінде құбырдың 75% тозған. Оны жаңартуға 2 жылдық жоспар құрған. Биыл қала ішілік 30 шақырым құбыр ауыстырылады екен. Қалаға автомобиль тұрбағы жарылған 800-дік диаметрі. Соның 400 сантиметрінің ортасында бізде не бар, колодец бар, соның ішінде сбросной задвижка бар. Сол сбросной задвижка, сол жарылып кеткен ғой. Откачка, колодецтің ішінде откачка жұмыстары жасалып жатыр. Бұл енді бүгін сағат 4-5-ке қарай автомобиль. Тозығы жеткен нелер ғой енді. Бұл қыстан шыққан нәрсе ғой сол. Солтүстік Қазақстан облысында Сергеев су қоймасы ернеуінен асты. Синоптиктердің таңертеңгі өлшемі бойынша әзірге бөгет үстімен ағып жатқан ағыстың деңгейі 21 сантиметр. Бірақ ол күн сайын көтеріледі. Өйткені қоймаға ерген қар мен шағын өзендердің суы қосылып жатыр. Есілдің бойымен оның сағаларында 16 гидрологиялық бекет орналасқан. Мамандар судың деңгейін әр 4 сағат сайын тексереді. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша дәл қазір қауіп жоқ, бірақ өзен арнасынан асса жағадағы 20-ға жуық елді мекенді су басуы мүмкін. Былтыр Сергеев су қоймасы сәуірдің 18-і толған, бөгет үстімен аққан ағыстың шегі 48 сантиметрге дейін көтерілген, ал биыл күннің жылуына байланысты ерте тасыды. Енді ол 10 күннің ішінде Петропавлға жетеді.
Өскеменде полиция қызметкерлері оқушыларды кинотеатрға апарып, жолда жүру ережесі туралы бейне роликтер көрсетті. Ерекше акцияға 150-ден аса бала қатысты. Жол сақшыларының бұл шараға басымдық беруі бекер емес. Өйткені күн жылынғалы бері көшеде қозғалыс артты. Әсіресе ойын балалары көп. Сондықтан оқушылардың жол қауіпсіздігі сауатын арттыруға полиция, мұғалім, ата-ана болып үш жақты ықпал еткен жөн, дейді олар. Әртүрлі себептер болады, не жол көлік оқиғасында. Ол мысалы ата-аналардың да көп қарамай қалу, осындай жұмыстар жүргізіп, ата-аналармен жүргізіп, 9-11 мектеп оқушыларының арасында агитация жүргізіп, осы факторы болдырмау үшін осындай жұмыстар жандандырылып жатыр. Әзірге айтарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады, оның жүргізушісі Еркін Байғабылұлы, өткізіп алмаңыз.